Жаңа өмірге қадам басқан Әуелбекова жұмысына да жаңа қарқынмен кірсе бастаған. Бейнеклипінен бөлек өзі продюсерлік еткен жобасы Назар тобының алғашқы шығармашылық кешіне дайындалып жүр. Назар тобына 2 жыл толды. Тәй-тәй басып енді әлі де кішкентаймыз, әлі де көп тәжірибе жинау керек. Жақын арада бір айдан кейін бізде ең алғашқы есеп беру жеке концерті болады. Соған дайындық болып жатыр. Жаңа бейнебаян түсірілімі осы жақын күндері болады. Сіздердің арнаны міндетті түрде шақырамыз түсірілімге. Жаңа әндер жазылып жатыр. Үлкен біздің шығармашылық кешіміз өтеді, бірақ ол үлкен залда емес. Кішігірім камерный зал дейді. Бізде тағы бір зал бар, Қазақстан орталық концерт залында. Сол жерде өзіміздің көрермендерге, біздің тыңдармандарға деген бір өзіміздің осы 2 жыл бойғы жинаған тәжірибемізбен, әндерімізбен бір қуантып, қуантайын деп жатқан жайымыз бар, бұйырса. Назар тобының құрылғанына 2 жыл болса да, топтың құрамы ауыспаған. Ия қыздардан құралған топ үшін бұл әрине жетістік. Көп жерде қыздардың араларында ондай кішкене ұрыстар көп болады, кикілжіңдер. Я сондай біз группаға келген кезде бір-бірімізбен сахнаға шықпай тұрып, 6 ай бірге тұрдық, көрдік. Мінездерімізге үйрендік, қыздардың қандай екендеріне. Мен ішінде үлкенімін, бірақ өте еркемін. Өйткені мына тұрған 3 қыз үйінің тұңғыштары. Мен 4 ұлдың арасында бір қызмын, және ерке болдым. Бұлар мені әлі күнге дейін үлкен болсам да еркелетеді. Қыздарымыз бір үрінден ауыз бір шілігіміз өте жақсы. Тұфай-тұфай деп қой, көз істемесін. Тұрмысқа шығамын деп жатса, жаңағы шығайын деп жатқан қыздың жолдасымен контрактіге отырамыз. Біздің выступленияларға жер тұрады деген шартпен. Ия, Мөлдір Әуелбекованың жұмысы арта түспек. Отбасын құрған соң өзінің шығармашылығы және продюсерлік жұмысы қалай іске асатынын алдағы уақытта білетін болады.